өткен жылыту маусымында қарағанды облысында тұрғын үй секторында 212 өрт тіркелді тексеріс барысында тұрғындардың басым бөлігі электр жабдықтарын пайдалану кезінде қауіпсіздікті сақтамайтындығы анықталды мамандардың пікірінше пеш пен электр жылытқыштарды пайдалану кезінде қауіпсіздік талаптарын орындамау от жаққанда абайламау төсекте темекі шегу сияқты жағдайлар жиі кездеседі бұл суық түскенде туындайтын өрттің шығу негізгі себептері облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше былтырғы жылыту маусымында өңірде тұрғын үй секторында екі жүз он екі өрт болған салдарынан жиырма үш адам қаза тауып тоғызы жарақат алды өрттердің өсуі келесі аймақтарда орын алды бұл қарағанды қаласында жиырма алты пайызға өсті және абай ауданында жүз пайызға өсті қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың айтарлықтай өсуі ә, балқаш қаласында екі есе қайтыс болғандар қарқаралы ауданында төрт есе абай ауданында екі есе ә, саран қаласында және шит ауданында жүз пайызға және қарағанды қаласында отыз пайызға өсуі байқалады көбінесе өрт кезінде адамдар жанған оттан емес түтін көмірте ғазына газына уланып қалғандықтан өлімге жеткізет дейді құтқарушылар сондықтан пешпен жылтылатын үйлерді арнай датчиктермен жаптықта өзекті болып отыр халықтың әлеуметтік осал топтарына датчиктер тегін орнатылады өрт сөндірушілер қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады бұл темекі мен қалдырмаңыз жұмыс істейтін пештерді газ және электр құрылғыларын пайдаланыңыз мұржаларды күйінден уақытылы тазалаңыз бұл шайда бірлет тазар, тазартып отыру қажет пешті тым қыздырмаңыз балалардың отпен ойнауына жол бермеңіз баларға пеш жағуға рұқсат бермеңіз жанып жатқан пештерді бақылаусыз қалдырманыз, және оларды балаларға қарауға тапсырмаңыз пештерде киімдерді түрге жол бермеңіз шақтарды жөндеңіз суық ауа райы басталғанға дейін шамамен бір жарым ай уақыт бар алайда төтеншеліктер қысқы мезгілге бүгіннен бастап дайындалу керектігін ескертеді мұржан тазарту пеш пен газ құрылғыларының дұрыстығын тексеру де аса маңызды ал жылыту маусымы кезінде пешті абайлап жағу электр желісі мен электр жылыту құрылғыларын шектен тыс пайдаланбау қажет осы бір қарапайым ережелерді ұстану мүлікті ғана емес өмірді де сақтауға көмектеседі дейді құтқарушылар жаңабек нар дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы